Міне бүгін біз студенті көмірге қадам басы күніне орай Алатау технопаркіне жиналдық. Білім ордасы әдеттегідей бұл күнді ерекше етіп тойлайды. Биылда бірінші курс студенттері мейрамнан тосын сый күтуде. Жоғарғы оқу орны жасаған алғашқы қадам атты думан жоғары деңгейде өтті. Бұл мейрам Алатау технопаркінде тойланды. Онда студенттерге демалуға ыңғайлы жағдай жасалған. Әдеттегідей бұл шара басқа университеттерден өзгеше өтті. Мұндай мерекені оқу ордасы осымен төртінші рет өткізіп отыр. Жаңа қосылған бағдарламалар қазірге жоқ. Біз былтыр қалай өткіздік, алдыңғы жылы қалай өткіздік, биылғы жылы да дәл сондай бағдарлама бойынша өткізіп жатыр. Тек қана енді студент жастардың, өнерлі жастардың көп болуында, мықты жастардың көп болуында деп ойлаймын ерекшелігін. Сондай ақ бұл мерекеге университет магистранттары да қатысты. Олардың пікірінше хаты ұйымдастырған бұл шара естен кетпес бір думанға айналды. Олар оқу ордасының басшылықтарына ризашылықтарын білдірді. Өзім сондай таң қалып тұрмын осындай әсерге, өйткені өзімде бірақ кезінде де өзімде оқыдым бакалавр, бірақ осындай осындай кешті, осындай университеттердің бастықтарының осындай ұйымдастыруына таң қалып тұрмын. Және Қазақстанда енді бірінші осындай университет болған соң әрине осындай жоғары дәрежеде жүргеніне кәдімгі қуаныштымын мен. Мереке кезінде студенттер үшін түрлі сайыстар ұйымдастырылды. Алдымен олар қарбыздан жасалған дүние атты жарысқа қатысты. Ойынның шарты бойынша әр топ 20 минуттың ішінде қарбыздан кез келген зат жасау керек. Ойында қаржы тобының студенттері жеңімпаз атанды. Үлкен тәтті торт олардың еңбегі үшін тарту етілді. Енді айтатын болсам, IT университетін жасаған посещениесі мүлдем керемет. Ондай ешқандай кемшіліктер жоқ, бәрісі қалдынала қаралған. Жастардың қыдыруы үшін бұл бірден бір жақсы, ағылшынша айтсам, релакс. Керісінше мен мұнда өте ерекшелігін байқадым. Біріншіден универдің тыс өтіп жатыр, екіншіден өте барлығымыз белсенді, бір-бірімізбен танысып, өте активті түрде өтіп жатыр. Келесі бағдарлама тимбилдинг деген атқа ие. Әр студентке берілген түрлі түсті лента олардың командасын құрайды. Студенттер өздерінің тобының аты мен ұранын ойлап табады және соған лайықты қойылым көрсетуі шарт. Сайыс соңында көк түсті команда жеңіске жетті. Жоғарыда айтылған бағдарлама студенттердің ұйымшылдығын дамытып, бір-бірімен достық қарым-қатынаста болуды мақсат етеді. Менің ойламаған нәрселердің істеліп жатыр бұл жерде. Өйткені бұл IT ғой. Айтып тұрғандар IT, ол өзі адамның ойынан артық бір қадамға артық жүретін зат болып табылады. Мейрам соңы концерттік шарамен жалғасты. Университет студенттері тек сабақта ғана емес, сонымен бірге өнерде де алда екенін тағы бір рет дәлелдеді. Азиза Өтеулиева, Гүлжан Жұмағали, IT News үшін.